Наргиз сахинасына қарандаш, қандай әдемі. Наргиз, сен қорықпайсың ба? Негізі әрбір қыз мінсіз келін болуды армандайды ғой. Бәріне үлгеріп, болашақта ата-енеңе шай ұсын. Жоқ қыздар, мен ешкімнен қорықпаймын. Себебі ең бастысы дұрыс таңдалған шай. Ал менің таңдауым пиала шайы. Оның иісі және дәмі сүт қосылған шай ешқашан немқұрайлы қалдырмаған. Бұл да менің бірде-бір сырым. Пиала отбасының жылуы. Ақ қазір бота кезек өзіңізде келіңіз. Қалайсыз? Жақсы. Жаңағаны күліп отыр едіңіз, ортаға шығыңыз деген кезде түріңіз бәрі өзгеріп шыға келді ғой. Жоқ, анығаным. Дайындалып отырсыз ба әйтеуір бір әңгімеге? Ешқандай әңгімеге дайындалып отырған жоқпын, просто күлмеңдерші, пожалуйста. Қайсы күліп отырған, қайсын ұрсайын? Айсылуға деп. Мехмет, Мариям, сөйлемейміз, сұрақ қоямыз мына жерде қазір ортаға қонағымыз шығатын кезде. Бәрі дұрыс қой, ең бастысы. Иә, іні туралы айтқанда көңілім босап кетті, білмеймін. Бәрі жақсы болады енді, көңіліңізге көп нәрсе ала бермеңіз. Жүрек деген нәзік нәрсе ғой, тағы да ауырып қаларсыз, Құдай сақтасын. Абзалды ортаға шақырақ, келе қойыңыз. Қалыңыз қалай? Нормально. Беліңіз дұрыс болды ма? Жоқ. Енді неғып көтеріп жатсыз? Көтеретін жігіттер бар ғой мына жерде. Жоқ. Кішкене көмектесіп жіберетін еді ғой деп жасланға қарап қояды. Жоқ, бізде жеңіске жеткен кенже ғой. Сіз ортаға шығуыңыз керек еді ғой. Сімілі не дауыс анау? Мен үйреніп жүрген ғой. Гиряны соңғы рет көтергендегі дауыс қой. Иә? Жақсы. Сіздердің жаңалықтарыңызды білейік. Қалайсыздар? Шүкір, аман есен. Өздеріңіз? Шүкір, аман есен, жақсымыз. Сізді көріп қуанып отырмыз. Білмеймін, біздің ботағыздың көңіл күйі түсіп қалды. Сезімтал, я айтпақшы, дауыс беруді ұмытпаңыздар. Сезімтал, сезімтал деп айтып жатыр. Алғашқы номинация бүгін бізде. Ең сезімтал қатысушы деген. Қатарында бота, Самат және Мадина бар. Қайсы ең сезімтал қатысушы деп ойлайсыздар? Біздің инстаграмдағы парақшамызға директке жазыңыздар. Есімін, не болмаса санын. Ал? Не болды? Абзал, не сұрап жатыр? Білмейді, көңілі не үшін басап жатыр деп сұрап отырған. Негізі сезімтал ма, бота? Негізі, иә. Иә, қатты ма? Қатты. Қайсы жеңіске жетеді деп ойлайсыз? Самат, Мадина, иә, бота. Дауыс беру басталып жатыр бізде. Номинация, ең сезімтал қатысушы деген. Без вариантов бота сияқты болып жатыр. А, иә? Білмеймін, енді ботандай не ғой? Ат жөн жоқ жылай бермейді ғой, қатты нәрсені көңіліне алып, действительно бір стойшы дүние болса, жылауға кәдімгідей көңілі босататын, сол кезде жылайды. А так, былай алып, аты жөн жоқ жылау деген ондай байқамаппын. Жақсы. Бізде тағы да бір кереметтей номинациямыз бар екен, ең тәтті жұп деген. Сіз кімге дауыс берер едіңіз? Бізде енді сіздер. Одан кейін Ерасыл, Медиана, Або мен Назира. Болды ғой, басқа. Не істеп жүрсіңдер? Жұп болсаңдаршы тез-тез. Экспо енді сырттай қатысушы деп қабылдаймыз ғой енді әзірше. Экспо Мақпал деп айтып жатыр. Олжас Жанеркен де қосуға болады әлі, ерлі зайыпты емес қой ресми түрде. Сондықтан жүре бермей, кенже өтіп қарамаңыз енді маған. Сізде жұп болғыңыз келіп жатыр ма? Тез-тез жұбыңызды табыңыз. Қалай ойлайсыз Абзал? Тәтті жұп деген номинацияға. Білмеймін, мен егер көрермен болсам, мен Ерасыл мен Диана шығар. Жақсы. Алдағы уақытта білетін боламыз. Менің предположением. Халық басқаша сөйлейді. Өздеріңізді қандай номинацияға жатқызар едіңіздер? Қандай жұп? Жоқ, серьезно, жоқ. Андай. Ұрысқақ, Ерасыл? Так, қандай жұп? Айтам, мен білем қандай жұп екен. Қандай дәлеліңіз бар ұрысқақ деген? Тегі мына жерде соларға ұрысады, басқа ешкім ұрыспайды. Артыңызда досыңыз отыр ғой. Ең ұрысқақ жұп екі бола ма сосын? Болар, онда Або мен Азерға ең ұрысқақ жұп гран-при беретін едім ғой. А, бұл кісілер бірінші орын ба? Бірінші орын болып кетеді. Қандай номинация дейсің сен? Қандай жұп дедің? Көңіл білмейтін, кездеспейтін жұп деген номинациясын. Ондай бізде номинация білмеймін, бола ма, болмай ма. Барлығына берсе болады ол көңіл бөлмейтін, кездеспейтін деген үміткерлеріне деген көңіл бөлмей жүр ғой бұларда. Жоқ, көңіл бөлмейтін болғандан мындай нәрсе ғой, если
өзі жаңдай жүріп, делать нечего болып, шын менде көңіл бөлмесе, өгізе другое дело, өгізе ойлануға болады. Ал адам тірлік істеп, қимылдап жүргеннен кейін, ол шын менде. Мысалы, мен сияқты фазендада жүрсе, ол саналмайды. Сол саналмайды, иә. Соны айтқыңыз келіп тұр ғой енді. Тірлік істеп жүрген адам болғаннан кейін, ол бәрібір де болашақтың қамы ғой, не деген мен сол себепті. Тірлік істеп жүргеннің өзінде де, мысалы айтқым келеді, сен бұл біліп келдің, ә? Біздің кездесетімізді білдің, бұл жерде аптасына екі рет эфирға шығатын біліп келдің. Соның бәрін... Жай, ең ұрсақ жұп, бізге ерсіз? Жоқ, басталған жоқ, мен өз ойымды айтып отырмын, абзал. Бәрін қатысушылар, білейік. Иә, дұрыстап қабылдасаңыздар жақсы болатын еді, негізі бұл ұрыс емес. Бәрін біліп келгеннен кейін, қазір бәрін тірлік, тірлік деп тірлікке жаба салуда бір. Қалай ойлайсың өзің? Дұрыс. Өйткені мына жақта қыз баласы бәрібір де мен үйде отырмын, үндемеймін қазір, дұрыс білемін, сен фазендадасың, жұмыстасың, бірақ хабарласып, тек қана смс жазумен шектелмеу керек деп ойлаймын, негізі уақыт табу бөліп, уақыт табу керек деп ойлаймын. Өйткені мен айтқым келгені, бүгін таңертең уақыт болды, сен кеше кешке келдің фазендадан, таңертең уақыт болды. Бізде даже мына жерде отырған біздің қатысушылар бар, үміткерлер келсе, ер азаматтарға біз талаптар бар, хотя бы таңертең кездесіп үлгеріп, видео фото жасаңдар деп. Элементарно менің қазір просто көңілім түсіп отырғаны, бізде жай көрсететін даже дүние жоқ мына жерде. А сіздерде жоқ па? Жоқ, фото, видео? Жоқ, жоқ, дүние жоқ. Сіз ортаға қашан шығып едіңіз, Абзал? Өткен аптада? Өткен аптада ма? Я өткен аптада, четверг күні ғой деймін. Я четверг. Содан бері уақыт болмады ма? Четверг күні ана ханым эфирден кейін барып екеуміз сөйлескен болатынбыз, кездесіп отырып. По-серьезному сөйлесті деп айтса болады енді барлығын. Одан кейін ертесі күні мен кетіп қалдым. Мен таңертең кетіп қалдым. Содан кейін кеше түнде келдім мен. Кеше түнгі екіде ма келдім. Содан кейін енді бүгін үйде болдым, таңертең ұйықтадым, содан эфирге келдім. Потому что действительно шаршадым шынымен де. Ал жаңағыдай не болса, жаңа таңертең кездесіп фото видео түсіру дегенді бұл жерде мен түсінбегенім, саған фото видео керек па, или жігіт керек па? Вот шынымен ол мәселе, мен ойламаймын фото. Жоқ, мен түсінемін, я фото видео алып келу керек, бірақ ну извини меня, сондай дүние болып тұр. Қандай дүние? То что менің қолым тимей жатыр шынымен де. Ол не только саған көңіл бөлген, мен өзімнің туған мамама да көңіл бөлмей кеттім қазір. Ол да сұрайды, ей балам барсың ба деп. Иә бармын деп қоямын, аманмын әйтеуір жүрмін деп, а все хорошо. Дос балдарым да звондайды, ей жоқсың ғой, қайдасың, дейін алып жатыр. Бара алмаймын, себебі шынымен де сондай жағдай, мен ана жақта болуым керекпін. Жоқ, жарайды, алдында да айттыңыз ғой, соғым уақыты дедіңіз, басқасы дедіңіз, бота білмейді екен. Сол жағынан енді кездесіп сөйлестік деген кезде мүмкін айтқан шығарсыз, осындай уақытта мен болмаймын, мені бір апта күтпе, екі апта күтпе деген сияқты. Жоқ, анахан, мен бағана эфирдің алдында сөйлескен кезде айтқам, алла жазса жаңа жылға дейін шыдаш, жаңа жылдан кейін Құдай қаласа все уже бәрі өз русласына келеді. Сол кезде уже баяғы бұрынғы сенің абзалың қайта оралады, байқайсың? То, что қазір менің басымда вообще басқа дүниелерді, ананы қалай қылсам болады, мынаны қалай істесем. И жаңа жылға дейін, алла жаса, мен бір-екі апта қалды максимум. Содан кейін уже қайтадан өз орнына келеді барлығы. Мысалы, міне бүкіл қатысушылардың көзінше, көрермендердің көзінше айтайын осы нәрсені. Не қалпына келеді деп ойлайсыз сонда? Қандай отношение қалпына келеді? То, что көңіл бөлу, уже бұрынғыдай кездесу, жаңағы сөйлесу, тек телефонмен ғана емес, оның барлығы келеді орнына. Біз жүрдік бір ай болады деп айтып жатыр менің оқырмандарым. Өзім де білмей қалыппын қалай бір ай толып кеткенін, шыны керек. Бұл жерде мәселе ұрыста емес, халықтың алдына шығып отырмыз. Айтып тұрсың сен жаңа фото, видео үшін ғана ма или басқа үшін ба деп өзің сонда сұрақ қойып отырасың. Сол біз отырған орнықта сен өзің отырдың, кейбір талаптар деген болады. Шынымен бұлар жұп па, жұп емес па, или бізді халық алдап жүр ма деген сұрақтар өте көп. Мәселен, мысалға менің әлеуметтік желімде көп сұрайды, Абзал қайда жүр, Абзал қайда. Менің айтатын бірақ әңгімем ол фазендада, жүрген шығар фазендада. Өйткені жоқ, шынымен мен саған айтып жатқан жоқпын, күнде менімен кездес, 24-7 менің қасымда бол деп жатқан жоқпын. Мәселе әркімде жұмыс бар, мен сені түсініп тұрмын, иә фазендада жүрсің, түсініп тұрмын, бірақ ортасында бір уақыт табуға болады ғой деп тұрмын. Алдында бота сөзіңізді бөле кетейін, ренжімеңіз, біз қазір жарнамаға кетуіміз керек. Алдында бәрі тым жақсы, барлығы жақсы, бізде бұдан былай Абзал бота жұбы бар деп айтып қуанған сияқты едік, бірақ жаңа жылға дейін сәл күте тұр дейді. Ботаның күтетін түрі бар ма жоқ па, жарнамадан кейін білетін боласыздар. Бір болайық жобасы біз жалғастырамыз. Әйтеуір жарнама кезде екеуі тым жақсы әңгіме айтып отыр,
кенже, бас киімді айналдыруға болмайды, басыңыз ауырады. Кішкене сол жағын ескерсеңізші. Ал, сіздерге тоқталып өтейік, сонымен бір шешімге келдіңіздер ма? Не болды, бәрі дұрыс па, жоқ па? Жоқ, анахан, бұл жерде шешімге келетінде дүние жоқ, негіз алып барып. Немен жаңа айтып жатсыз ғой, күт-күт, бота күте ма, күтпей ма, білмей қалдық қой. Жоқ, бұл жерде бұлай шешімге келетінде айлып кетесіңдер ма, қосыласыңдар ма емес. Бота, неге отыр ғой енді? Ренжі отыр десем, көп бұл кетеді ренжіт деген сөзші негізі. Енді көңілі бөлмейді басқасы деп айтып жатыр ғой, сіз күт деп айтып жатсыз. Бір аптадан кейін ал не өзгереді? Бәрі өзгереді. Мысалы? Мысалға жаңа жылдан кейін бұйыртса, все, уже мен босаймын ғой. Босаймын ғой мен. Содан кейін уже болды мен. Тек қалады менде жұмыс и все же. Бүкіл уақытымды уже ботаға бөлемін. Нақты қадам жасайтын ойыңыз бар ма? Әрине. Мадонна? Сен просто алдында келген кезде. Сәлем. Нет, біз амандасып қойдық қой екеміз негізі. Жарайды енді халықтың алдында да. Сәлем, абзал, қалың қалай. Жақсы, өзің қалайсың. Айта кетейін деген, просто алдында келдің қой. Алдында келген кезде тоже айтқан болатынсың, мен көңіл бөлем, кішкене уақыт қалды, кішкене уақыт қалды деп. Сонда енді Новый годта да сөйтіп отырмайсың ба? Тағы кішкене уақыт қалды деп. Алдында айттым, так, 4 күн бұрын айттым. 4 күннен кейін ештеңке өзгерген жоқ. Алдымызда Құдай қаласа Новый год бар. Сен просто Мадонна, мен түсініп отырмын, қазір женский сәл дарын сөйнеп отыр. Қыз ретінде қарап отырсың бұл дүниеге. Бірақ сен болған адам ретінде қарап көрші. Действительно, уақыт болмай жатыр шынымен. Былай-былай шығатын. И ол сөзім мен айтып отырмын ғой. Все. Айттым. Сіздің ойыңызша Мадонна екеуі жалғастырмау керек па әлде? Негізінде еркек адам ғой. Еркек адам болғаннан кейін ол қай жерде болса да, қандай даже жер планетасында емес, басқа планета болса да, сүйген қызына енді мысалы дейін да, бұл мысалы сондай басқа планетада болса да, сүйген қызына уақыт табады да, хотя бы келіп бір рет көріп кетуіне 5 минут хотя бы. Сол жағынан мен енді кішкене сен уақытым жоқ адам ретінде дегеніне кішкене сенбей отырмын. Ай, твои проблемы. Бізге келіп түскен пікірлер бар екен, оқып шығайық. Таста абзал деп отырған. Абзал, бота, айналайындар, бақытты болыңдар, өте ұнайсыңдар. Бота, сен кішірек басылғаның дұрыс, абзал өте жақсы бала деп Гүлсара ханым жазыпты. У абзала характер сложный, бота, тебе будет тяжело с ним, ты не торопись деп сізге кеңес беріпті. Шолпан ханымның пікірінше, абзал бота жақсы жарасады, ұрыспаса екеуі өте әдемі көрінеді, махаббаттарың баянды болсын. Абзал жалпы жаман жігіт емес, ол ботаның өзінен де бар. Несі бар экспомен құшақтасып, оны жан деп болмайтын нәрселер жасап. Бота бағдарламаға жұбын табуға келді ғой, қанша інімдей көрсем десе де. Абзалға ботаны қимаймын, что-то не то. Абзал, сен өте жақсы жігітсің, ботаны жіберме, ондай әдемі қыз таппайсың, сені жақсы көреді, сенде оны ренжіте берме, сен үшін гүл әкелу түкке тұрмайды ғой, әкеліп тұршы гүл, ерасыл құсап 303 роза алып келші, тура фазендадан бар жағдайың бар ғой дейді. Фазендаң бар жағдайың бар деп тұр, неге гүл әкелмеске, шыныменде алдынан бері қыз 125 рет айтты, мен 126 рет сізге айтып жатырмын, неге ортаға шығып? Алып келемін, все. Сұрап алған сыйлық жаман екен. Сұрап алғанда емес, жалпы. Қазір... Ладно, все, я проиграл. Ладно, алып келем. Дальше, дальше, дальше. Жоқ, екіңізді қалдық келдіңіз. Андай, айтады ғой, жалпы, біреу басылу керек дейді ғой, негізі. Екеуміздің мінезіміз андай болып тұр ғой біздің. Мен бола салайын деп тұрсыз ба? Примерно. Бізде қазір 30 секундтық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар.
Эфирді жалғастырайық. Ортада Абзал мен Бота. Білмеймін енді, қазір күте ма Бота жаңа жылға дейін, әлде жұптық өмір тоқтайды деп айта ма. Бірақ егер де Абзал мен Бота бірге болмайтын болса, оған Абзалдың көңіл бөлмеуі емес, бір адам кінәлі деп айта аламын. Ол мүлден басқа нәрсе. Яғни қазір жұптық өмір тоқтайтын болса, оған себепкер бір адам болады. Айтайын ба? Кім деп ойлайсыздар? Біз понят. Бір-біріне көңіл бөлмеу, жылы сөз айтпау, кездеспеу емес. Әңгіме басқа да болып тұр қазір. Экспо... Жоқ, экспоға байланысты нәрсе емес ол. Білмеймін. Ботаның шаш үлгісі өзгерген. Не байқадыңыздар? Мехмет, кім деп ойлайсыз? Үндемей отырсыз бағанадан бері. Айтарыңыз жоқ па? Нақты ма? Мехметтің айтары бар деп ойлайсыз ба, Абзал? Именно екеумізге қатысты ма? Иә. Жоқ. Абзал, өзіңіздің айтарыңыз бар ма? Білмеймін. Қорқытып. Бота? Ештеңе айтқыңыз келіп тұрған жоқ па? Жоқ. Бағанадан бері өтірік себеп іздеп отырған жоқсыз ба? Жоқ. Жоқ. Жарайды, айтпайтын болсаңыздар. Осылай жабыстайтын. Білмеймін мен, мен түсінікті тұрған жоқ мачам. Сіз жақсы түсініп тұрсыз, Абзал. Не себепті айтқыңыз келмей тұр, мен білмеймін. Бүгін негізі Ботаны қуантам деп қазір ренжітіп отырсыз. Себебі бағдарлама басталған кезде сіз Гүлге тапсырыс берген болатынсыз. Иә. Yeah. Және орталарыңызға түсіп отырған адам, ол Гүлді уақытылай кетіп бермеген курьер. Негізі Гүлге тапсырыс берген Абзал. Қазір әкеліп береді, қазір әкеліп береді деп маған айтып жатыр, сөйтсем курьер басқа жаққа кетіп қапты. Гүл әкеліп бермеді деп орталарына түсіп кете жаздады мына жерде. Өлтіретін болдыңдар ғой. Өлтіретін болдыңдар ғой деймін. Уже. Уже, уже неше түрлі ойлар кетіп қалған ғой жақта. Не болып кетті ме? Иә. Мехмет. Мехметтің температурасы көтеріліп кетті. Самат, сіздің көзіңіз Мехметтің терісін көріп отыр ма? Абзал, айтсайшы, солай ғой. Негізі сіздің жоспарыңыз Гүлді сыйлау бар еді бүгін. Иә, негізі заказ берген болатын. Үлгермеді. Бірақ форс-мажорный ситуация болып тұр. Күле салыңдар. Сонымен... Жоқ, шынымен заказ берген. Бірақ шынымен үлгермей қалды. И... Сенбейді бәрібір, анаған, ничего поделать. Мысалы, сенбеймін деп. Мен сізге айтып жатырмын, Бота, негізі Гүл келу керек еді. Бірақ бізде басқа вариант бар, басқа нұсқа айтып жатыр ғой бұл кісі. Маған уақыт бер, жарайды. Қандай сыйлық беретін жаңа өзіңіз жарнама кезде естіп қалдыңыз. Мен тіпті бұл сыйлық үшін бір апта емес, енді бір жарым апта күтетін едім. Қандай сыйлық алып беремін деп айттыңыз, Бота, және қандай жағдайда? Егер де Бота сізді тағы да жаңа жылға дейін күтсе, мүмкіндік берсе, түсіністікпен қараса, сіз Ботаға не істейсіз? Не істейсің? Иә, туған күнде шуба алып беремін. Туған күн деген жоқ. А, сенікі алыста ғой туған күн. Туған күн деп. Нет, шуба, шуба алып беремін дедім, бірақ қай күні нақты білмеймін. Бірақ алып беремін. Қалай нақты білмеймін. Жаңа мына жерде біздің көрермендер жазып жатыр. Айтып жүрген кереметтей фазендаңыз бар деп, жұмысыңыз бар деп. Кәдімгі Ерасылдан қаласыз ба? 303 роза емес, басқа бір нәрсе. Неге алып бермеске, неге сыйламасқа? Жоқ, алып бермеймін демеймін, алып беремін. Разговор жоқ. Ол жағынан мен... Бізде қазір барлығы жазылып қалады нақты датасын айтыңыз. Жоқ, қорқып отыр емес. Так, тұра тұр, ойланып отырмын мен. Ет қашан сатылады деп тұр ғой. Жазда кімге сатылады екен, қанша ақша түседі деп тұрсыз ғой, иә? Жоқ, ана ханым алып берем. Қыздар, тек қана қыздардың дауысы ғой. Қашан, қашан?
жігіттер мен аяқта жасылан масканың астына асықпа, асықпа. Бірге боласындар ма, жоқ па дегендей болып кетті. Жасылан, Венера, қалай ойлайсыз қазір? Бір жарым апта күте тұру керек па, сыйлықты алып кете бер деймін да мен? Жалпы кететін болсаңыз, ақыры бірдеңесін алып қал деп. Жоқ, негізі шуба девет, енді кішкене бір жылылық болып қалды. Мәселе шуба демес, мәселе жалпы жаңа абзал, қош келдің, ұрсайын деп жатырғам саған негізі. Мен ойлаймын, бота кішкене енді көріп отсын ғой, көңіл күйі түсіп отыр, бір айтамайтын бір дүниесі бар, әрдайым күліп жүретін адам, жұмыс барысы, жұмыс барысы деп айтсын. Расында да енді екеулеріңнің қарым-қатынастарың жаңа жылға дейін күте тұру керек болса, мүмкін. Бірақ мен Мадоннамен толықтай келісемін. Әрбір ер азаматы нақты көрем десе де, 2-3 минут уақытты бөлу керек деген ойдамын. Ал шуба жоқ әлде гүлге келетін болсақ, ол жеке өзіңнің ғана тарапынан болу керек. Айтамыз ғой, навязаны бір ой-пікір емес, біреуден естіген жоқ әлде жақсы көріну мақсатында емес, берем десең, есіктің алдына алып берсең де барлығы риза болады ол дүниеге абзал. А егер де шубаға келетін болсаң, жігіт айтты, сол үшін қыздар қауымымен, бүкіл Қазақстанның қауымымен нақты сұрап отырмыз. Егер де қарым-қатынас жақсы болған жағдайда шубаға бота ие болады ма, жоқ әлде қандай жағдай болмасын, осындай датада шубаға ие бола ма бота? Әне. Так. В общем, я и так в косяке, да, короче? Так, а... Кашыққан кезде курьердің мазасына батыр ма, сенің кесірді ма, шуб алып кіретін ма батыр ма? Так, айтып отырмын ғой, қалай айтсам болады, ол жаңа, қаз тағы тесетті ма, жаңа айтып отырмын ғой, ол маңызды емес, қалай болса да, әйтеуір қызың болғаннан кейін, оған по-любому подарок, көңіл бөлу деген болады, сол себепті, Алла жақсы енді абзалды. Алла жаса, нет, Алла жаса конкретно, Құдай қаласа, февраль. Февральда. Енді білмеймін ғой, енді бұл Құдайға ғана мәлім дүние ғой, қалай болады қарым-қатынастарың. Бірақ жігіттік сөзінде тұрып, февральда бота әдемі бір шубаға ие болады. Ал енді осы шапаралық алдында дейсіз ғой, а? Жақсы. Сенеміз. Енді жарайды. Абзал енді. Абзал кішкене дайындалып үлгермепті, енді бір кісілер уақытылы әкеліп бермепті сыйлығын. Бірақ енді Абзалдың сыйлығы болмаса да, ботаға біздің ұжымның атынан кереметтей сыйлығымыз бар, ортаға алып шықсаңыздар. Рахмет. Бізде Абзалда сізге сыйлайды кереметтей бір дүниені. На Новый год тебе подарок. Да? Да. Бағдарламамыздың бас демеушісі Абзалдың фазендасы. Рахмет. Енді ботаға ақпан айында шуба тон алып берем деп айтып жатсыз ғой. Мен әлі етімді күтіп жүрмін. Жаңа жылдық дастарханға қоятын. Біздің қатысушылар да мына жерде барынша атсалысып жатыр ғой. Бірге болсаңыздар деп. Анау шыршаның астында негізі сыйлықтар қойылады. Былай жалпы айтып жатқан ғой ақпарат ретінде. Келесі жолы келетін болсаңыз, кішкене күліп ойнап шығып деген сияқты. Ұнады ма? Жаңа жылдың атмосферасы бар ма? Енді жаңа жылға дейін уақыт бер деп айтып жатсыз. Өзіңіздің отбасыңыз бар, бота сіздің отбасыңыз бар. Бірақ енді жұпсыздар ғой, қайтесіздер. Жаңа жылды 12-де енді қалай дәстүр бойынша үйде қарсы аласыздар? Кейін кездесесіздер ма, әлде жоспарларыңыз қандай? Басында сөйлескенде айтқан, мүмкін мен есіңде ма? Иә. Айтқансың. Жаңа жылды бірге қарсы алмай шығармыз, фазанда да болады шығармыз деген. Басында айтқан. Басында айтқан. Бұл кісі бәрін ауызбен сөзбен айтып қояды да, одан кейін күтіп отырасың, қашан болады екен деп ше. Но енді айтқым келеді да, просто уже андай тойып кетесің да, құры бос сөздерден ше. Болады, иә, осы күні болады, күте тұр деп ше. Шынымен мен уже тойған адаммын, сөзге мен уже сене бермеймін, өйткені бұрынғы отношениемде сөз болған тек қана. Болған кезде қанша айтамын, осы бұрынғы отношениемді айта бермеші деп, зачем мне это нужно? Жоқ, тыңдашы. Мен бұрынғы отношениемде сондай болған деп тұрмын сөзбен. Қазіргі екеуміздің арамызда тек қана сондай жағдай болып жатыр сөзбен. Я бүйтем, я сөйтем, я күте тұр, я бүйте тұр деп. Бірақ мен қашанға сөйтіп күтіп жүремін деп ойлаймын да, сөзбен бәріне сеніп, бір ақымақ бүткіл қазақ халқын алдына отырып алып ақымақ болып шы. Былай ғой. Жаңа жылда негізі ойлағам, фазанда да болатын шығармын деп, бірақ
басында ойлағанмын ең алғашқы. Бірақ білмеймін енді. Бірақ енді қазіргі жағдайларға байланысты ол по-любому үйде қарсы аламын, Алла бұйыртса, мамам жанында. Одан кейін уже ботаны алып, по-любому бір жаққа кетемін деп ойлап отырмын. Бота бара ма екен? Бір жаққа? Мен күтіп отырмын енді. Қайда бір жаққа? Қайда? Көреміз. Мен бәрін айтып қоя берсем не болады? Ой, Құдай-ай, қиын болып кетті ғой өміріміз дегенше. Жаңа жылдық демалысты фазенда да өткізейік дейсің. Жоқ, Ана ханым, ондай емес, жоспарда бар негізі өзім. Былай үйде қарсы алып, 12-де анаммен бірге, одан кейін уже шығамыз деген. Қызық, қазір естіп отырмын да бәрін. Мен бәрін саған айта беремін. Сізге бәрін айта берсе ортаға шығып не айтады сонда? Жоқ, бәрін айтсаң да жақпайсың, бәрін айтпасаң да жақпайсың. Ойша тек өйтіп айта бермеш. Жоқ, рас қой енді қазір. И бір нәрсе айтқым келеді да саған, сен айтасың. Шуба туралы айтшы. Сен айтасың да бүйтіп ортаға шыққанда, сен мені жаман қып көрсете бересің, мен басқалар көміп жатқан кезде мені қолдамайсың деп айтасың да. Бірақ на самом деле мен қалай бар солай айтамын, сен бүйтіп Ана ханым еще көңіліне алып қала береді, сөйтіп маған айтады да. Не хочу, чтоб сен сөйтіп айтқаныңды. Жоқ, шынымен айтқаныңды отырыпшы. Кішкене неңді көтерсең күшті болады деп вообще. Неңді? Самооценка. Біз не істейік бәрін қалай қалай самооценка деген. Мен айтып отыр ғой. Сол мен не істедіңдер бота? Жоқ, маған айтып отыр, сен самооценканы көтер деп те. Қайда көтересің еще дальше? Көтерсесің. Бота, абзал, не істейміз ал? Сонымен жұптық өмір жалғаса ма? Айтшы. Ялында сен айтқасың, мен айтамын. Айтшы. Я? Жалғасады, көрейік енді. Енді соңғы мүмкіндік, шынымен. Мә, созып, соңғы мүмкіндік деп. Жоқ, мына жерде бот сен мен андай қылып тоқтадың бар ғой, шынымен. Бір жоқ, бір тұрсыл. Андай да, как будто бір мен сені бір бот серьёзно заставлять етіп жүрген адам сияқты қалдым мына жерде ше. Қинап қасымда ұстап, соңғы мүмкіндік. Не әңгіме ол? Действительно, если тебя не устраивает, господи, да ради бога. Қоя салыңыздар енді, тұмсақ сайын айтып келе жатыр. Соңғы мүмкіндік саған, сол созылып кетті ғой, үйтті ғой, бүйтті. Вот, жаным сол, я тебя не заставляю. Сенің өзіңнің таңдауың. Мен егер әңгіме жоқ, қасымда болсаң, мен сен үшін ала жаса бәрін істеуге дайынмын. Бірақ уже мынандай сөздерің сенің. Соңғы мүмкіндік, анау, мау деген ол. Басқа қандай сөз айтты, мен соңғы мүмкіндіктен басқа артық қандай сөз айтты. Хорошо, ладно, мен соңғы мүмкіндікті пайдаланамын. Не болады? Мы разбежимся? Да. Окей. Да. Енді сізде сұрап тұрсыз ғой, абзал, сіз өтіп қатты қабылдамаңыз. Сізде айтып тұрсыз ғой, мені түсін, жаңа жылға дейін, жаңа жылға дейін деп уақытты айтып тұрсыз ғой, ботанды айтып жатыр ғой енді. Ана ханым, бір сұрақ ботаға. Мысалға, ертең үйленсек. Үйленеміз, допустим, бірге тұрып жүреміз, менде все, я Құдай сақтасын әрине, я все потерял, допустим, и работу, и фазенду, я все потерял, например. И в тот момент маған жұмыс шығады. Вахтовый, не істейсің? Мен бір айға кетемін сол вахтыға, батысқа бір жаққа. Ты не будешь ждать? Ну хорошо, даже если не семейный, когда мы будем встречаться. Ладно, семейная жизнь қажу көрмек қой, жүріп жүрген кезімізде мысалға. Вот, мен бәрін жоғалтып алдым, и вақтыға кетіп қалдым. Сен бәрін жоғалтатын жігіт емессің біріншіден. Ондай маған сұрақ қоймай ақ қой. Бүйтіп алдыға қаратай, мен бір неге тығырыққа тіремей ақ қой, өйткені, если біз бірге болып атсақ, мен өзіме, өз-өзіме сенімдімін, что мен қасымдағы ер азаматты көтере алатыныма, және екеміз бір биіктерге жете алатынына. Шынымен маған сонда ер азамат керек. Жақсы. Қазір әңгімені жалғастырсақ, тағы жалғастырайын деп тұрмыз. Мен негізі ойлап едім, тәтті жұп дегенге жарайды енді Ерасыл мен Дианаға бұйыратын шығар, бірақ енді көп ұрсатын жұп деп тағы айтты. Меніңше сіздерді ең қырсық жұп деп айту керек шығар. Бір күлетте мына жерде бір қырсығып тырысып қалады ғой бір-біріне. Сен бүйткенде сөйткен, сен сөйткенде сөйткен деп. Жақсы жүрсеңіздерші енді отбасылы өмірде не болмайды деген сияқты. Енді қыз ғой еркелеп жатыр, абзал. Түсінем, Ана ханым. Болды, қоя салайықшы, еркелеп айтып жатыр. Көңіл бөл, мүмкіндік деп. Жоқ, Ана ханым, біз көп ұрыспаймыз, айтайын дегеніміз ол, ұрыспаймыз, бота еркелейді. Бірақ, білмеймін, жаңағы сөз просто реально ауыр тиіп кетті. Жақсы енді оны сыртта тағы да ақылдасасыздар, біздің қыз ерке ғой, өзіңіз біліп отырсыз ғой. Жайдан жай айтып отырған жоқ, кішкене өзгерсін, көңіл бөлсін, шубасы тағы бар ойында енді ақпанға дейін сонымен ұйықтайтын болды сол оймен. Жақсы, келгеніңізге көп рахмет, ауырмаңыз.
біз сізден сыйлық күтеміз. Бізге болмаса да ботаны қуантып жүріңіз. Жарай ма? Қонағымызды шығарып салайық.